Сәлем баршаңызға! Бүгінгі видеомда мен сіздерге екі ғана қарапайым заттардан тұратын күшті маскамен бөлсемін. Ол үшін бізге сүт қажет, сүтті жылытып аламыз, және де сүттен екі шай қасығын қосамыз. Екінші қосатын қоспамыз ол майсана майы. Бізге майсана майының жарты шай қасық қажет. Майсана майы беттегі әжімдерді кетіреді. Бет терісін ылғалдандырып, және нәрлендіреді. Бұл май бет терісіне терең кіре алатындықтан беттегі безеу мен қарадақтарды да емдейді. Міне майсана майын қыстық, енді екеуін жақсылап тұрап араластырамыз. Достар, бұл масканы барлық бет терісіне қолдана беруге болады. Бұл масканы таза бетке, азанда және кешке жасаймыз. Масканы бетімізге жағып, қолымызбен ары-бері массаж жасаймыз. Бетімізге маскамыз сіңген соң, масканы бетімізде 40 минут ұстаймыз. 40 минут өткен соң, бетімізді жылы сумен жуып тастаймыз. Бұл масканың жасау курсы 1 ай, 1 аптада 2 рет жасаймыз. Масканы жасаған соң, аяғына дейін 1 ай жасағаныңыз дұрыс. Егер де бір жаса, бір жасамай жүрген болсаңыз, оның ешқандай да әсері болмайды. Уақытымен үзбей жасасаңыз, бұл маска өте керемет әсер береді. Уақыт өтіп, бетімді жуып тастадым. Маскадан кейінгі әсер өте керемет. Достар, бұл өте оңай маска, ешқандай да көп қаражатты талап етпейді. Әжімдерді кетіретін қымбат кремдерге қарағанда мына масканың әсері өте мықты. Әрі қол жетімді, өте оңай, қарапайым, табиғи маска. Мен бұл маскадан кейін алоэ гелін жақтым, сіз күнделікті қолданып жүрген кремыңызды жағып қойсаңыз да болады. Мен алоэ гелін күнделікті крем ретінде де жаға беремін, өте керемет, бетті тегістеп шаршағанын басады. Егер сіздерге маска ұнап жатса, видеоға лайк басып, комментарияға бөлісіп кетіңіздер, және де менің каналыма тіркеліп, маған қолдау көрсетіп жіберіңіздер. Видеоны соңына дейін көрген оқырмандарыма үлкен рахмет айтамын.